Керек болса атып тастаймыз. Бізге приказ берді деп айтты. Саламатсыздар ма? Мен Бекешова Аманкүл Оралбек қызымын. Менің балам Көмеков Абылхайыр Талғатұлы 95-ші жылғы. Үйленген, әйелі бар, баласы бар. Осы баламды 8 күні 4 үлкен жігіт келіп біз жер үйде тұрамыз. Қызым көшіп жатқан еді. Сол уақытта келіп баламды қолын бұрап төртеуі жабылып машинаға мінгізді. Сұрап, ештеңке көрсеткенде жоқ, сұрамады да. Мен сұрадым, кімсіздер деп. Ол кісі, Ноғайбаевпын деді. Қайда апарасыз, не қыласыз десе, мен итеріп тастаған баламды салып, мен итеріп тастады. Итеріп тастап, содан кіріп, машинаны қарады, гаражды қарады. Сол бенде баламды алып кетті. Баламның жазығы жоқ. Бесінен алсына қараған, бесі күні қонақта болғанбыз. Бесінен алсына қараған, түні сағат 12-де мирный митингке балам шығып, тек қана видеоға түсірген балам. Видеоға түсірген, жанып жатқандарды түсірген. Сол үшін баламды қамап отыр. 2 айға санкция беріп, қамап тастады. Баламды 3 күннен кейін таптым. Бірінші, екінші күні іздеп барған уақытта Төребидің аяғындағылар атам жақындамаңдар, террористтің анасын деп жақындатпай қойды. Баламды іздеп Асаға бардым, Асадан таппадым. Асадан да таппадым баламды. Одан келіп не істерімді білмедім. Бұндай жағдай басында болмаған. Сонан жеке адвокат жалдап, жеке адвокат үшінші күні тапты баламды. Сол кезде сетірін асқа апарып тастапты баламды. Оған документ барған, ол өзі бармаған. Бірінші документ жеткен, кейін бір күннен кейін ба өзін апарған сетірін асқа. Содан әлі балам жатыр. Ешқандай деласын қарап атқан жоқ. 2 күн Төлебидің аяғында ұрған. Сол көзінде өшіп, грудной клеткасына зақым келген. Сол жағындағы иығының арты гематома. Өлгенше ұрған. Неге сол адамдарға ешқандай жаза жоқ па ол адамдарға? Не үшін ұрады балаларды? Жазықсыздан жазықсыз. Қандай террорист дейді. Барсам сөйтіп айтады. Қолап шыққан іздеп баламды іздеген уақытымда. Енді сол баламды шығаруға көмектесіңіздерші. Көп